Мынау қандай көлік екенін білесіңдер ме? Егер өрт сөндірушілер көлігі деп ойласаңдар, дұрыс таптыңдар. Достар, білесіңдер ме? Ең алғашқы өрт сөндірушілерде мынадай көлік болмаған. Ал олардың немен жүргенін өрт сөндірушілер музейінен бірге көре аламыз. Кеттік! Сөндірушілер 100 жыл бұрын осындай атарбамен жүрген екен. Арбаға үлкен бөшке тиеп алыпты. Суды осылай тасыған. Мына бөшкеге 40 шелек су сияды екен. Ең алғашқы өрт сөндіру бекетінде 24 адам қызмет еткен. Олардың 36 аты, 5 арбасы, 16 шелегі, 3 басқалдағы, 7 балта және 6 күрегі ғана болған деседі. Ал қазір өрт сөндірушілердің техникасы мен құрал жабдықтары өте көп қой. Достар, мысалы мынау су сорғыш құрал. Бұл да осыдан бір ғасыр бұрын пайдаланылған құрал. Достар, құтқарушылар бекетіне төтенше жағдай туралы хабар осылай жетеді. Ал бұрын телефон болмаған заманда өрт туралы ақпарат қалай берілгенін білесіңдер ме? Ағаштан жасалған мұнараны көрдіңдер ме? Бұл музейдегі ең маңызды жәдігер. Дәл осы мұнара басында бір бақылаушы отырған. Ол таңнан кешке дейін айналаны бақылайды. Қай жерден өрт түтіні шықса, бірден дабыл қағып, құтқарушыларға хабар берген. Достар, ертеректе телефонның орнын осы қоңырау басқан екен. Ал сендер өрт сөндірушілерге қойылатын басты талап қандай екенін білесіңдер ме? Ол әрине жылдамдық! Олар дабыл қағылғанда 14 секунд ішінде кейініп, 90 секундта көлікке жетіп үлгереді екен. Ал оқиға орнына 10 минуттың ішінде жетуі тиіс. Одан 1 минутта кешігуге болмайды. Ал сендер қаншалықты тезгенесіңдер? Оның үстіне өрт сөндірушілердің формасының салмағы 30 килограмм болады екен. Өте ауыр сияқты, ә?
залында құтқарушылар киімінің бірнеше түрі қойылыпты. Мысалы, мына күміс түсі жылу шағылыстыратын костюм деп аталады. Оны жанармай бекетіндегі өртті сөндіру үшін киеді екен. Сол секілді басқа да төтенше жағдайға арналған арнайы костюмдер бар. Достар, ал сендер өрт сөндіру, құтқару спортына жататынын біліп бедіңдер. Мына бүркіт костюмін сол ойындардың символы ретінде киеді екен. Ал мына жерде құтқарушылардың марапаттары да тұр. Достар, өрт сөндірушіге қойылатын екінші талап – ептілік. Гүлсезім байланыста. Жасы, жедел жетеміз. Екі шығыс. Уәлиханова көшесіне тез. Сөндірушілер түтіннің арасындағы адамды құтқарады. Сондықтан олардың қимыл қозғалысы өте ширақ болу керек. Қандай жерден болмасын, ебін тауып, зардап шеккендерді алып шығу тез. Міне, сондықтан олар ептіліктерін шыңдау үшін өте көп жаттығу жасайды. Дәл қазір біз олардың жаттығуын тамашалай аламыз. Мына лабиринт құтқарушылардың ептілігін шыңдауға өте жақсы көмектеседі екен. Бұл нысан жылу және түтін камерасы деп аталады. Мұның іші кәдімгі өрт шалған бөлме секілді жабдықталған екен. Құтқарушылар бұл лабиринтке кіріп, ептіліктерін шыңдау үшін жаттығады. Мұнда құбыр арқылы өтті. ВТХ буыны іштегі жағдай қалыпты ма? Достар, біз жаңа ғана өрт сөндірушілердің киімі 30 келі тартады деп едік қой. Міне, сондай салмақпен олар мына жерден 5-6 минутта шығып жатыр. Достар, мына үш қабатты үй макетін қараңдар. Бұл да жаттығу алаңы. 1, 2, 3, старт! Достар, сендер өрт сөндіру ісі ең қауіпті, әрі қиын мамандық екенін біліп бедіңдер. Олардың өте көп жаттығатынын көріп, таң қалып тұрмын. Ал сендер денелеріңді шынықтырасыңдар ма? Жарайды. Мен барып жаттығу жасауды бастайын. Келесі кездескенше, сау болыңдар!